Баршаңызға сәлем қыздар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен ажурные блинчик рецептімен бөлісетін боламын. Яғни кестелі құймақ. Егер де менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп, лайк, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Бұл менің ең сүйікті рецептім. Дәл осы рецептпен жасасаңыздар, өте әдемі болып шығады құймақтарыңыз. Ендеше рецептпен бөлісейін. Құрғақ ыдысымызға жұмыртқамызды жарып аламыз. Шым-шым тұзымызды қосамыз. Мен қол миксермен араластыратын боламын. Бұл мен үшін өте ыңғайлы. Шекерімізді толықтай қосып, шекеріміз ерігенше жақсылап араластырыңыздар. Шекерімізді жақсылап араластырып алыңыздар. Енді сұйық сүтімізді қосып араластырып аламыз. Енді ұнымызды қосып, мен ұныма ас содасын жарты шай қасық қостым, араластырып алдым алдын ала. Енді осылай елегізектен өткізіп алыңыздар. Ұнымыз шашырамас үшін бірінші қолмен осылай араластырып алдық. Енді миксермен қолдансаңыздар болады. Миксердің көмегімен сұйық қамырымызда ұнымыз ірітік болмау үшін ең қолайлы әдіс. Жақсылап араластырып алу қажет. Ірітігін қалдырмай. Соңында біз сұйық майымызды қосамыз. Араластырып аласыздар осылай. Міне біздің блинчиктің қамыры дайын болды. Осындай сұйық, қатты қою емес. Енді табамызға осылай пісіріп аламыз. Табаңыздың астын майлауды ұмытып кетпеңіздер. Міне бізде ажурный блинчиктер дайындалып жатыр. Менің табам бұл жерде кішкентайлау. Маған осылай ұнайды. Сіздер үлкен қылып табаға істесеңіздер болады. Міне біздің осындай ажурный блинчиктеріміз дайын болды. Сіздер де жасап көріңіздер міндетті түрде. Астарыңыз дәмді болсын. Рахмет.